Абай ва Қазақстан 21-ші ғасырда. Егемен Қазақстан газетасында шу сарлапқа осыда Қасым Жомарт Тоқаевтың мақаласы чап етілді. Бүйік шайыр ва мұтафакір юбилейіні нишанлаш арқалы мәнавият еңгіленеді. Қасым Жомарт Тоқаев өз мақаласы қар бір чара тәдбірін өткәліш арқалы Абайның қадриятларыны есешке чақырады. Шындагіні жәмиятіміз Абай айтқан дәрежеге көтерілады. Язушылар үшмәсі Шымалы Қазақстан филиалы рахбары Алибек Қантарбаев президент мақаласыға шындай фикір білдірді. Язушының айтшы енді өткізілдеген қар бір чара тәдбір мүкәммәл, айнан мұхым ішлерге бағышлан lozim. Shorinda rahbariyatga katta mas'uliyat yuklanadi. Abayning aytib ketgan kemengerligi da Абайдың айтып жазып кеткен өлеңдерді. Қасым Жомарт Кемел оғлы Абай ва Қазақстан 21-ші ғасырда мақаласыда Абай әсәрлердегі доналық ва мазмұн Қазақстанның мафкурасыға айланса қаниды деп тәкидлеген. Мен дәулет рахбарының сөздеріне толық қана қосыламын ва оның мақаласындағы фикірлер hayotga tatbiq etilishi tarafdoriman. Өте бір мықты шаралар қолға алынып жатыр. Филология фәнләре номзады Сабит Жәмбек Абайдан цитата келтірген холда бүйік мұтафакірнің дана насихатларыға рая қылышымыз керекілігін тәкідлейді. Президент мақаласы есі Сабит Жәмбек жаһан бойлап Абай әсәрләрін оммалаштыру зәруратыға етібар қаратады. Абайны омма нақадар яхшырақ өргенсе, хорижда милләт имиджі шу қадар юқары көтәріледі деп тәкідлейді. Кез келген қоғам саласы болмасын Абайды. Әр қандай ішімой мәселеде біз Абайдың айтып келген дана сөздері, оның шерлеріне шиор қылышымыз керек. Бүгінгі Қазақстанымыз идеологиясыға айланып кетсе, нұр үстіге нұр болар еді. Талаппен алға ұмтылу керек.